Темиртау қаласында жаңа форматта жұмыс істейтін алғашқы учаскелік полиция бекеті ашылды. Ерекшелігі нысанның төрт қабырғасы түгелдей шыныдан салынған оқ өтпейді. Ең бастысы халық тәртіп сақшыларының жұмысын сырттан бақылай алады. Ал бұл ең әуелі құқық қорғау қызметінің ашықтығын қамтамасыз етеді дейді мамандар. Ардақ Асылханұлы осы өңірден. 6 база орнатылды. Соның ішінде осы бөлмеден, осы кабинеттен шықпай, мен отдел полиция мен управление мен тікелей информация ауыса аламын. Учаскелік полиция бекетіндегі мына компьютерлерге орнатылған жаңа бағдарлама кез келген ақпаратты жедел алуға мүмкіндік береді дейді аға инспектор Ерғали Байбатшаев. Бұл келешекте тәртіп сақшыларының жұмысын одан әрі ширата түспек. Ал шыны қабырғадан полиция қызметкерлерінің немен айналысып жатқанын сырттай қадағалап отыруға болады. Біздің аймақтық пункт 3 квадрат километрді қамтиды. 11563 тұрғынымыз бар. Ол тұрғындармен осы уақытқа дейін жұмыс істеп келдік. Әрі қарай бұдан да күшейтеміз деп ойлаймыз. Мына мемлекет тарапынан қолайлы жұмыс орнын орнатып берді. Елбасы биылғы жолдауында халықпен жұмыс істеудің заманауи форматын енгізіп, полиция қызметін сервистік модельге көшіру керектігін айтқан болатын. Учаскелік бекеттің ашылуы жаңа жүйеге ауысуға жасалған алғашқы қадам дейді мамандар. Ғимарат кісі қарасы көп жүретін ең ірі орталығы екі көшенің қиылысында орналасқан. Маңайында әлеуметтік нысандар да жеткілікті. Мұнда 10 адам тұрақты түрде еңбек етеді. Тәулік бойы қызмет көрсететін полиция бекетіне тұрғындар кез келген уақытта келіп арыз шағымын айта алады. Бұл мемлекетімізде бірінші опорный пункт, неге десеңіздер, бұл шынымен жасалған. Бұл зональный пункттің ерекшелігі 6 участковый отырады, және пробационный инспектор отырады, жасөспірімдерді инспекторлар отырады, және компьютермен бүкілімен обеспечен, және бұл компьютерде бүкіл база данных бар. Қазір қаланың бұл аймағында шамамен 12 мыңға жуық адам тұрады. Жыл басынан бері ауданда 320 қылмыс тіркелсе, бүгінде соның 210 ашылып, кінәлілер тиісті жазасын алған. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан.